Быйыл Алматы облысында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды қаржыландыру 13,1 миллиард теңгеге артты. 2023 жылға арналған бюджетке енгізілген өзгерістерге жүкті әйелдерді босанғанға дейінгі скрининг, профилактикалық тексеру, стоматологиялық көмек көрсету қызметтерін сатып алуға арналған келісім шарттар кіреді. Бұл туралы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры Алматы облыстық филиалының директоры Сәбит Пазлов мәлімдеді. Айтуынша, екі қабат келіншектерді атеналды скрининг ауыр емделмейтін туа біткен дерттерді ерте анықтауға мүмкіндік береді. Ал профилактикалық тексерулер ересектерде түрлі дертті ерте сатысында тауып, аурудың алдын алуда аса маңызды. Сонымен қоса, биылдан бастап сақтандырылған тұрғындар тістерін тек мемлекеттік емханаларда ғана емес, жеке медицина мекемесінде де емдей алатынын да жеткізді. Бұл тұрғыда өңірде 40 орталық қызмет көрсетеді. Олардың 14-ті мемлекет меншігіне тиесілі. Айта кетерлігі, Алматы облысында сақтандырылған халық саны 1 миллион 200 мыңнан асады, яғни 80%. Сақтандыру мәртебесін алған адамда бұл медициналық қызметтің бірнеше түріне қол жетімді бола бастайды. Сақтандыру соңғы 3 жылдан астам уақытта енді, содан бастап жаңа бірнеше мүмкіншіліктер пайда болды. Жүрекке жасалатын операция болсын, буын ауыстыратын операциялар, сонда күрделі қымбат тұратын операцияларды осы мәселе сақтандыру мәртебесі бар адамдар портал арқылы жоспарлы түрде ауруханаға жатып, тегін түрде қымбат медициналық көмекті ала алатын болады.